өңір жаңалықтарына ойыссақ. Бүгін облыс орталығында бір ауыл бір өнім жобасының іріктеу кезеңі өтті. Кәсіпкерлер өз өнімдерін көрмеге шығарып, жұрт назарына ұсынды. Облыстық кезеңнен өткен жеңімпаздар үміткерлер тізіміне енгізіліп, республикалық көрмеге қатысады. Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Өңіріміздің аудандарынан келген 25 кәсіпкер дөңгелетіп отырған ісін таныстырып, көпшілік назарына ұсынды. Павлодар облысы ауыл шаруашылығы дамыған аймақтардың бірі. Шарбақты ауданының тұрғыны Сайрагүл Тойлажан құрт, май, сүт өнімдерін сатып, кәсібін дамытып жүр. Осы ортаға қолдан жасалған сары май, айран, құрт, ірімшік, кілегей, маңыз, балғай маңыз, сондай өнімдеріміз, қолдан жасалған таза өнімдер, қоспасыз. Сол жерде мал шаруашылығымен айналысқалы үш жыл болды. Сүт өнімдерін айналысқанымызға бір жылдан асты. Өнімдерімізді сол ауыл тұрғындарына сатамыз, өзіміз өндірген өнімдерді. Көрменің тағы бір қатысушысы Ақсу қаласының тұрғыны Шәмшия Құсайынова. Ол ата кәсіпті жалғастырып келеді. Конкурстарға қатысып жатырмыз, сонда да кішкене ақшада бізге көмегі бар. Грант алдық бір рет, неке сол гранттан ақшадан біз осы өзіміздің жаңағы қолымыздан келетін жұмыстарымыз істеп жатырмыз. Қазағымыздың жаңағы салт дәстүрін, әдет ғұрпын насихаттап, жастарды тәрбиеге салып, ата бабамыздан қалған асыл мұраны арманға қалай жалғастырып, қол өнермен жалғасып, балаларымызды тәрбиелеп, қыздарымызға өзіміздің көмегімізді беріп жатырмыз, қол өнерінде үйретіп жатырмыз. Біздің жастарымыз қазір бізбен бірге. Бір ауыл бір өнім жобасы жергілікті бизнесмендердің қолдап бәсекелестікті арттырып, кәсіпкерлік саласын дамытуды көздейді. Жәрмеңкеде арнайы комиссия мүшелері қатысушылардың өнімдерін жан-жақты бағалады. Павлодар облысының жасаған дайындалғаны өте керемет, маған өте ұнады. Бір қарап шықты қазір комиссиямен, тағы да бір жөндеп қарастырамыз. Әр өндірушінің өнімін қарап жатырмыз. Біз бірінші этапта қазіргі таңда 10 өндірушіні таңдап, сонан соң 2 апта бойы оларды оқытып, кішкене осы бағдарламаның мақсатын бәрін білдіріп көрсетеміз. Сонан соң біз осы жергілікті қатысушылардан бренд комитет болады, ол зам әкім болуы мүмкін, жергілікті бизнес өкілдері, журналистер қатысып, бренд комитеттен 3 ғана финалисті таңдап алады. Ол 3 финалистте кейін қарай оларға грант алуға мүмкіндігі болады. 5 миллиондық гранттар, қайтарымсыз гранттар. Әрі қарай олар өздерінің шығарып жатқан өнімдерін дамыту үшін. Оның қорытындысы алдағы күндері белгілі болады. Үздіктер іріктеліп, республикалық көрмеде бақ сынайды. Бір ауылдың қуаты артса, тұтас ел экономикасы күшейеді. Әйгерім Тоқпанқызы, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.